енді төтенше жағдайға келетін болсақ бас қазақстан облысы мен ақтөбе облыстарында шекаралас ауылдардағы су астында қалған ауылдар көбейіп жатыр бүгінде бұл аймақтарда атырау мен маңғыстау облысының құтқарушылар көмекке аттанған бүгін үкімет үйінде журналистердің сұрақтарына жауап берген төтенше жағдайлар министрі юрий ильин осылай деді общей сложности на сегодняшний час қазіргі уақытта жалпы саны елу бір астында қалды оның қырық і батыс қазақстан облысы алтауы ақтөбе облысының аумағында 240-тан қырықтан астам адам қауіпсіз жерге жеткізілді 20-дан астамы уақытша эвакуациялы бекеттеріне орналастырылды қалғандары туыстарын паналап жатыр жағдайды жеті бақылау жұмыстары жалғасуда